Мойынқұм ауданындағы Биназар ауылында қазақша күрестен белгілі спорт шебері Рысманов Шаңлақбаевты еске алуға арналған облыстық турнир өтті. Оған 2-3 облыс пен 6 ауданнан 200-ден астам спортшы қатысты. Шалғайдағы шағын ауылды ұйымдастырылған турнирге Түркістан, Алматы облыстарымен қатар Тараз қаласы мен жақын аудандардан барған палуандар қатысты. Олардың қатарында республикалық жарыстарда жеңімпаз атанғандар да бар. Бозгілен белдесуінің негізгі мақсаты ауыл жастарын спортқа баулып, салауатты өмір салтын қалыптастыру. Биназар Батыр атымен аталатын елді мекен талай саңлақ спортшыларды өмірге келген. Қазақстан бойынша қазақша күрестің бірінші спорт шебері боп, нөмір бірінші куәлігін азамат. Бұл кісі Жазбек Қуанышбайдың халықаралық жүлдесінің бәрінің жеңімпазы болды. Облыстың 15 дүркін чемпионы болды. Жалпы өзі спортқа деген берілгендігімен спорт мектебін ұйымдастырды. Аудан бойынша спорт комитетіне жауап берді. Өз ғұмырының аяғына дейін спорт жұмысын алып жүруге үлкен еңбек еткен азамат, жауырды жерге тимеген палуан. Жарысқа негізгі 5 салмақ дәрежесі бойынша спортшылар қатысты. Олардың ішінде ең азы 42 келі болса, ең жоғарғысы 86 келідегі палуандар болды. Осымен дәстүрлі түрде 5-ші рет өтіп отырған облыстық турнирде Мойынқұм ауданы мен Алматы облыстарынан келген спортшылардың асық алшысынан түсті. Жарыс жеңімпаздары мен үздік спортшылар бағалы сыйлықтар мен марапат қағаздарына ие болды. Осы турнир 5-ші рет халықаралық турнирде, облыстық турнирлерде өтіп отыр. Осы турнирде 4 рет жеңімпаз атанған. Осы Жамбыл облысының жан жаққа командалар келіп бақ сынауда. Осы жарыс ең жоғары деңгейде өтіп, ең жоғары өтуде көп нәрсе дамуда. Қазіргі кезде осы Жамбыл облысының аға жаттықтырушылары барлық септігін тигізіп, осы жарысты кеңінен ұйымдастыруда. Қазақша күрестен өткен облыстық турнирдің жеңіске жеткен барлық спортшылары алдағайда өтетін республикалық турнирге жолдама алады. Айбол Қараш, жаңалықтар қызметі.